Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Қазақ баласы достар. Бүгін бізде достар Rush Wars ойынын түсіретін боламыз. Мінекей мен Rush Wars жаңадан бастап жатырмын. Енді сіздермен айтуларыңыз бойынша ғана түсіріп жатырмын Rush Wars'ты. Мен Rush Wars'тан былай ойын былай неден көргенде, видеоларын көргенде онша қызық емес болып көрінді, бірақ өзім тартып көрдім, өте қызық екен достар. Бұл ойын маған ұнады. Бұл жерде, короче, достар, біз былай жасаймыз. Мынау біздің бас штабымыз ба, сондай типа. Менде қазір бұл, по-моему, 3-те. Иә, 3-те уровені. Және мына жақта мен эпический боец аштым. Мінекей эпический горилла деген аты. Короче, бұл ебайт екен. Мен жаңа атакаға шығып көрдім енді. Сосын мынаны ашсам әлі. Және мынау ашылу керек менде. Ал мыналар 4, менің ратуша, яғни ратушам ба, сондайым 4 болғанда ғана аша алатын боламын достар. Және біз мына жаққа маған 6 боец сияды. 6 боец. Ал ондай болса біз атакаға шығып, ойнап көрсетейін сіздерге. Менде бірақ мынандай ключтер қалмады достар. Ключтер қалмады. Егер ключ болса мен сундук аша аламын. Ал ключ болмаса мен сундук аша алмаймын. Міне бізде бір горилла. Так, мына боецтің аты қалай екен, көріп жүрсеңші, мен жаңадан басталсам білмей тұрмын. Бұл боецтің аты Камон. Камон. Камон және Камон. Жоқ, Камон, бәрінің аты Камон ғой. Мен мына жақтан қарасам. Так, бұның аты Труперс. Труперс және мынау Пичер, Пичер. Мынау бізде Шел, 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 Шел. Труперс, так, мына жақтан көрсете салайын, иә. Горилла, Труперс және Читер ма? По-моему, солай. Және мынау бізде қалай аталады, қазір оны да көреміз, достар. Жаңадан басталса енді кешіріңіздер, айып десеңіздер. Бұл бізде Буст деп аталады. Ондай болса біз атаға кеттік. Және біз сундук ашпай атакаға шығатын боламыз. Егер мен 50 кристалл деген басқанда маған ключ беретін еді, бірақ маған кристаллдар алдағы уақытта керек болып қалатын шығар деген ойдамын. Ал ондай болса, достар, біздер қалай атак жасаймыз? Сәл ойланайық мына базаға. Так, жасайын ба, не басқа базаға ауыстырайын ба, достар? Мына басқа базаға ауыстырайық. Бұл база болмады маған чё-то. Ёлки-палки. Так. Мынаны ала алатын сияқтымыз ба, достар? Қалай үйеміз? Меніңше нормально, иә? Так, астынан жасасақ алып кетуімізге болады. Жарайды, жасап көрейікші енді. Ең алдына. Так, осылай. Горилланы мына жерге қойып. Старт дейміз. Ал біздің жігіттер не істей алады екен, достар, оны қазір көре жатармыз. Так, кетті, іске сәт, жеги дейміз, басқа не дейміз? Біз, меніңше, 2 жұлдыз. Иә, 2 жұлдыз сияқты. Или 3 жұлдыз да болуы мүмкін. 3 жұлдыз шығар. Ё-моё, иә, 3 жұлдыз, ат, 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 маған. Жоқ, 2 жұлдыз екен, өкінішке орай. Неше, достар, 2 жұлдыз болса да, болады бізге, нормас, нормас, достар, нормас. Өкінішке орай сундук аша алмаймыз. Мінекей, мына жаққа келдік. Және өзіміздің мен базамды, өзім базамды көрсетіп жіберсем, мінекей менің базам. Міне, былай жылы көріп тұрған шығарсыздар. Осындай кішігірім менің базам бұл. Қалай менің базам сіздерге ұнады ма жалпы? Өзім ойымнан құрдым, яғни мыналарды, бұлар жылжыта алмаймыз. Бірақ алып тастауға болады, иә. Негізі бұлар кедергі жасайды бәрі емес пе вообще? Мынау бомбалар жарылса, өзімнің Адамдарың өліп кетеді, яғни мыналар өліп кетеді. Сондықтан оларды негізі алып тастай салу керек менің ойымша. Бірақ менде 37 ақ не бар, ақша бар, 37 ақ. Сондықтан мен бұларға тиіспеймін, өйткені мен жаңа біраз ойнап, ратушамды көтеріп тастадым и өзімнің мына боецтерімді, яғни әскерлерімді көтеріп тастадым, уровеньдерін, и солай солай короче. Мінекей, осындай. Мына жақта бесплатный сундук береді, мынау 2 сағат 1 минуттан кейін. Бірақ оны алдағы уақыттарда, достар, мен алдағы уақыттарда жақсылап ойнап, сіздерге түсіретін боламын, яғни қызықты етіп түсіретін боламын алдағы уақытта. Енді мен бұдан нубпын әзірше. Келесі неде, достар, келесі роликте мен сіздерге бұл ойынды қалай тарту керек екенін көрсететін боламын, достар. Ал ондай болса, сау, сау, сау! Сіздермен бірге болған Қазақ баласы. Достар, арнаға жазылып, лайк басып, колокольчикті басып кетеміз. Ондай болса, сау, сау, сау!